Тағдырлары бір арнаға тоғысқан жастардың күнделікті өмірде кездесетін қиындықтары мен басынан кешкен сәттері айтылған бұл іс-шара сұхбат түрінде өтті. Екібастұз балалар қорының бұндағы мақсаты мүгедек жастардың күнделікті өмірімен танысу және олардың тағдырларын басқа жандарға үлгі ретінде таныту болды. Қала тұрғындарының осы тақырып төңірегінде берген пікір терімімен басталған шара барысында қаламыздың белді тұлғалары ерекше жандар үшін атқарылып жатқан істерге тоқталды. Я считаю, что, конечно, определенная работа ведется. Әрине, бұл бағытта белгілі бір жұмыстар атқарылуда және бюджеттен қаражат та бөлінуде. Алайда шындықты айтайын, бұл жеткіліксіз және әлі де атқаратын жұмыстар бар. Пікірлерімде көргендеріңіздей ақ, бұл жердегі басты мәселелер зейнетақы, жәрдемақылар мөлшері емес, оларға қолжетімді орта қалыптастыру турасында болып отыр. Сіздер мүмкіндігі шектеулі жандар емес, сіздер барлығымыздан еш айырмашылықтарыңыз жоқ. Сіздер дені сау тұлғасыздар және бүгінде сіздер үшін жағдайлар жасалып жатқанына қуаныштымыз. Қаламыздың халықты жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалары бөлімінің басшысы Динара Мұхамеджанқызының сөзіне сенсек, бүгінде Екібастұз аумағында 4056 мүгедек жандар тұрады. Бұл әрине төмен көрсеткіш емес, және ел бойынша осындай жандарды әлеуметтік қорғау бағытында мемлекеттік жәрдемақылар тағайындау мен арнайы әлеуметтік қызмет көрсетулер сынды жұмыстар атқарылуда. Әрине, ерекше жандарды жұмысқа орналастыруда біршама қиындықтар бар, яғни мүмкіндігі шектеулі жандардың барлығы еңбекке жарамды бола бермейді. Бүгінгі таңда біздің орталыққа осы мәселемен жүгінген 136 мүгедектің 83% жұмыспен қамтылған. Шараның басты кейіпкерлері болған қатысушылар да бұл басқосуда сөз алып, өз тағдырларынан сыр шертті. Жастайынан көру қабілеті нашарлап, осы себепті Семей қаласындағы арнайы мектепте білім алуды ұйғарған Қазбек Төлебаев бүгінде елімізге танымал жас жұлдыз. Ата-анасының қолдауымен бүгінде үлкен сахналарда өнер көрсетіп жүрген балғын отандық және шетелдік өнер жұлдыздарымен өнер көрсеткен. Жас әншінің рухты әні де іс-шараға жиналған қауымды жігерлендіре түсті.